Құрылыс нарығында жаңа мамандықтарға сұраныс артты. Мәселен, алдағы 4 жылда ақылды үйлердің тілін білетін кәсібиелерін оқытуға ден қойылады. Әсіресе жобалаушылардың біліктілігі маңызды. Бұл салада отандық оқу орындарының әлеуеті қандай? Құрылыстағы қиындықтар мен шешімін күткен мәселе жайлы тілшіміз Мерей Мұратханқызы баяндайды. Асқар Білялов 20 жылдық тәжірибесі бар дәнекерлеуші. Оның қызметіне жүгінетіндер көп, алайда кейде үлгермей қиналады. Ал көмекші іздеуге кәдімгідей уақыт керек. Себебі салаға қызығатын мамандар жоқтың қасы. Я не пойду никак на работу в строительную организацию, так как... Жалақы аз, сол себепті өзім үйреткен адамдарда тез кетіп қалады. Менің де құрылыс ұйымдарына барғым келмейді. Онда ай сайын 400-450 мың теңге төленеді. Бұл маған тиімсіз. Қазір өзім жұмыс істеп, одан 5 есе көп ақша тауып жүрмін. Бастысы тәжірибе жинау керек. Дәнекерлеуде зергерлер сияқты мұқияттылықты зерттеуді талап етеді. Ал қазіргі жастар оны түсінбейді. Жеңіл жұмыспен тез әрі көп ақша тапқысы келеді. Елде құрылыс саласы кең құлаш жайып жатыр, алайда сан емес сапа маңызды. Қазір көпшілік ақылды үйлерде тұрғысы келеді. Демек құрылысшылардың да заман талабына бейімделуі қажет. Елдегі колледждерде шәкірттерін осы бағытта оқытып жатыр. Бұл ғимарат дизайнерлері, интеллектуалды жүйені орнатушылар сынды мамандар. Өкінішке қарай құрылыс нарығында қарапайым жұмысшылар да жетіспейді. 24-30 жылдар аралығында ең көп бізге керегі болатын мына сварщиктар, яғни дәнекерлеу ісінің мамандықтары, оған қоса штукатурщиктар, сырлаушылар, яғни малярлар деп атайды, және бригадирлар осы құрылыс мамандықтарды басқаратын. Қазіргі таңда байқайтынымыз, әр өңірде құрылыс саласы қарқынды дамуда, әртүрлі тұрғын үй кешендері, оған қоса инфраструктуралар салынып жатыр. Осы орайда министрлік тарапынан мемлекеттік тапсырысты бөлінген кезде аймақтарға өз тарапынан осындай ұсыныс берді. Яғни аймақтың нарықтағы қажеттілігін ескере отырып мемлекеттік тапсырысты орналастыру керек. Құрылыс саласындағы гранттың дені мегаполистерге және оңтүстік орталық өңірлерге бөлінген. Ал электронды биржа дерегіне сүйенсек, бос жұмыс орындарының басым бөлігі Қостанай, Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстары мен Астанада жарияланған. Еңбек.кз порталында осы салада 3000-ға жуық бос жұмыс орындары бар. Оның ішінде сұранысқа ие мамандықтар, олар жол құрылысшылары, плотник, маляр, каменщик, бетонщик, инженер-құрылысшылар. Сонымен қатар, егер жұмыс іздеушілер тарапынан талдау жасайтын болсақ, көбінесе жұмыс іздеушілер монтажник, құрылыс саласындағы инженер, маляр, штукатур және газорезчик мамандықтары бойынша бұл жұмыс іздейтіндігі байқалады. Әрине, бұл статистика елдегі сұраныс пен ұсыныстың айқын көрінісі емес. Құрылысшылар қауымдастығының президенті Виктор Микрюков тапшы мамандардың саны айтарлықтай дейді. Специалисты по отоплению и вентиляции. Қазір сумен жабдықтау және кәріз мамандары, электроэнергетикасы және жылу энергетикасы мамандары, тіпті көлік құрылысы саласындағы мамандар жетіспейді. Нақты осы салаларда тапшылық қатты сезіледі. Сол себепті бірыңғай түлектер базасын жасауды ұсынамын. Олардың әлеуетін талабын ескере отырып, мамандар жасақтау маңызды. Қазір елімізде 189 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымы құрылыс мамандарын дайындап жатыр. Құзырлы министрлік жылына 5000 студент түлейтінін, оның 91% жұмыспен қамтылғанын жеткізді. Сенгіміз ақ келеді. Алайда бұл мамандардың көбі жалақысы жоғарырақ салаларға кетіп жататын көрінеді. Мерей Мұратханқызы, Мерей Талап, Ғалымжан Абдулахат, 24 кезет.